Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Бүгін Қарағанды қаласының 80 жасқа толған күні. Саран қаласының әкімі Мұхтар Адамбеков халық алдында есеп берді. Өзімнің де өзекті сұрақтарыма толықтай жауап ала алдым. Берілген жауаптар халықтың көңілінен шықты деп ойлаймын. Мәскеулік цирк Кеншілер астанасына ат басын тіреді. Бүгін Қарағанды қаласының 80 жасқа толған күні. Қала әкімі Мейрам Смағұлов шаһарымыздағы 80-ге келген қарттарды құттықтап қайтты. Қарағанды мен құрдас Алтықария қаламызда тұрып жатыр. Алтауда шаһарымыздың өркендеуіне үлес қосқан жандар. Бүгін Кеншілер қаласының 80 жасқа толып, қарағандылықтардың мерейі үстем болған күн. Мерейлі мерекенің қарағандылықтар үшін орны ерекше. Оның ішінде қала құрдастарының салтанатты мерекеге сай келген мейрамын қала әкімінің өзі келіп құттықтауы тіптен олар үшін күтпеген жағдай болды. Қарағандыға 49 жыл бұрын келген Мария Александровна қаншама жыл жергілікті халықпен ыстық суықты бірге көрген. Я желаю ему, конечно, процветания. Мен барлық қарағандылықтарды құттықтаймын. Осы өлкеге келгенде мен ешкімді танымайтынмын. Міне осы халықпен бірге өмір сүрдім. Бір нанды үзіп жедім. Сол кезде көмектескен жандардың барлығына рахмет айтамын. Бұл халықтың алдында қарыздармын. Тарихтың асыл мұрасы уақыт өткен сайын құны арта түспек. Қаланың көне шежіресі бірге жасасқан қариялардың көз алдында тізбектеліп өтіп жатқандай. Олар қаламен құрдас болғандықтарын мақтан тұтады. Шаһарымыздың басшылығы туған күн иелерін аралап, ақшалай сыйлықтар сыйлады. Мария Александровнаға кіріп шықтып, бүгін айтады, біз алтау емес, біз жетеуміз дейді. Неге десем, қалада туды ғой бүгін дейді. 80 жыл бұрын жайғаны елді мекен болса, қазіргі қала ол кезбен салыстыруға мүлдем келмейді. Көкпен таласқан ғимараттар, тарихи мәдени қастерлі орындар, соның бәрі осынау халықтың еңбеккерлердің еңбегі. Негізінде жалпы тұрғындарға көп ризашылығын білдіремін. Осы қалаға тек қана әкімшілік емес, бүкіл тұрғындардың үлес қосқаны оны айту керек. Негізінде жалпы құрылысшылардың, кеншілердің арқасында осы қала өмір сүріп жатыр. Қарағанды үшін 80 саны брендке айналды. Қаламыздың мерейтойын жыл бойы әкімшіліктің қолдауымен барлық мекемелер атап өтпек. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Биыл шаһарымызбен бірге өзінің 80 жылдық мерейтойын Костенко атындағы шахтасы да атап өтпек. 1934 жылы Қарағандыға қала мәртебесі берілген кезде аталмыш кеніш те өз жұмысын бастаған еді. Бүгінде Костенко шахтасында 2000-нан астам кенші еңбек етеді. Қарағандыдағы көмір өндіруші кәсіпорындардың бірі Костенко атындағы шахтасы ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы көмір департаментінің құрамына кіреді. Кеніш Қарағанды бассейнінің шығыс бөлігінде орналасқан. Иван Акимович Костенко жаңа қаланың құрылысын 1933 жылы бастаған еді. Сол 1-2 жылдың өзінде ол шаһарымыздың қалыптасуына көп еңбек сіңірді. Ол жылдары ірі шахталар салына бастаған. Көп ұзамай бір жылдан кейін сол кездегі үкіметінің шешімімен шахтаға Костенконың есімі беріледі. Сол кезден бастап бүгінгі күнге дейін кеніш 17 миллион тонна көмір шығарып үлгерген. Костенко атындағы шахта әлі күнге дейін жасап тұр. Онда 2000-нан астам кенші жұмыс істейді. Мұндағы кеншілер кезекпен еңбек етеді. Оның әр қайсысы 6 сағатқа созылады. Ал мынау Александр Лебеденко. Кенші Костенко атындағы шахтасында осымен 24 жыл еңбек етіп келеді. Әкесінің жолын қуған азамат бұл қызметті атқарып жатқанына еш өкінбейді. Сильный мужчина, добывающий уголь в недрах. Осылайша Қарағандыға қала мәртебесі 1934 жылы 10 ақпан күні Қарағандының сол кездегі үкіметінің шешімімен беріледі. Мейрамгүл Салқынбаева, Төлеген Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Thank you.
Долина Нанди чайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестігіне 75 жыл толды. Мерекелік концерт қаламыздың Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының сахнасында ұйымдастырылды. Салтанатты шараға аталмыш бірлестіктің барлық өнер ұжымдары қатысты. Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестігі 1988 жылы құрылған еді. Сол жылдардағы Қазақ халық аспаптар оркестрі бас дирижері Дүйсен Үкібайдың басшылығымен шаңырақ көтерген болатын. Екі жылдан соң оркестрге шертпек үйдің атасы ұлы күйші Тәттімбеттің есімі берілді. Қазіргі кезде оның құрамында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртістері Ғани Болтаева, Смағұлов, Тәшімов, Абраева секілді республикалық конкурстардың жеңімпаздары бар. Концерттік бірлестігін 75 жылдығымен құттықтауға арнайы облыс басшысы Бауыржан Әбдішев келді. Аймақ әкімі концерттік бірлестігінің 75 жылдығына 61 орынды автобусты сыйға тартты. Ключи от большого 61 местного импортного автобуса. Саран қаласының әкімі Мұхтар Адамбеков халық алдында есеп берді. Қала басшысы өткен жылға атқарылған істерге тоқталып, келер жылға жоспарлармен де бөлісті. Сонымен қатар тұрғындарды толғандырған сұрақтарға жауап берді. Толығырақ тілшіміз баяндайды. Мұхтар Адамбековтың Саран қаласы әкімі болғанына бір жылдай болды. Шахар әкімі жаңа қызметке кіріскелі көп болмаса да, біраз жұмыстар атқарып, халықтың алғысына бөленуде. Бұл қалада аялдамалар қалпына келтіріліп, Жеңіс көшесінің тас жолы жөнделді. Қала әкімі есепті кездесумен қала тұрғындарымен кездесті. Бұл кездесуде маңызды мәселелердің бірі әлеуметтік сұрақтарға көп көңіл бөлінді. Өзімнің де өзекті сұрақтарыма толықтай жауап ала алдым. Берілген жауаптар халықтың көңілінен шықты деп ойлаймын. Сонымен қатар бірнеше жыл жұмыс істемей тұрған су бұрқақ тіске қосып, кеншілер күнін орай қала тұрғындарына сыйлық жасады. Шағын шаһардың барлық көшелерінде ескі құбырлар жаңартылып, ауқымды істер атқарылды. Үй кезегінде тұрған қаншама жас отбасылар баспанаға қол жеткізсе, жаңа әкімнің келісімен мыңдаған жұмыс орындары ашылды. Бұл кездесуді қала тұрғындары көптен бері күткен еді. Өйткені ашық сұрақ жауабына мүмкіндік беріліп тұр. Осы қала әкімінің 2010 жылдың есебі және 2014 жылдың болашақ жоспарымен танысу қала тұрғындарына үлкен маңызды деп есептеймін. Саран қаласы әкімінің есебіне қала тұрғындарының көбі жиналған. Олар шаһар басшысына өздерін мазалаған сұрақтарын жолдап, кейбірі тілектерін білдіріп жатты. Көпшілікті уайымдатып отырған баспана мәселесі, жұмыссыздық, сонымен қатар жолдардың сапасыздығы екендігі де аталып өтті. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Қаламыздың 80 жылдық мерейтойын облыстық өлкетану мұражайда атап өтті. Онда айтулы күнге орай көрме ұйымдастырылды. Сүйікті қалама сыйлық акциясының барысында тұрғындар үйлерінде сақталған көне экспонаттармен мұражайда өздері толтырды. Шаһарымыздың шежіре тарихынан сыр шертетін көрме ескі Қарағандыны көз алдымызға әкелмек. Өлкетану мұражайы ұйымдастырған акция өткен жылдан басталған. Қала тұрғындары керексіз болып қалған көне экспонаттарды өздері әкеліп көрме қорын толтыруда. Жәдігерлер қоймасы бұрынғы мен бүгінгіні көне мен жаңаны байланыстыратын алтын қазық. Мекеме басшысы Ержан Нұрмағамбетовтың айтуынша, біреулерге ескі дүниелер қажет емес те шығар, алайда мұражай үшін таптырмас құнды мұра болып саналады. Біздің Қарағандының тарихын бізге экспонаттар арқылы айтып беретін бұл тірі тарих. Осы көрмеде тұрған экспонаттардың бәрі қазір көбісі қолданыста жоқ, бірақ бір кездері қолданыста болған. Сондықтан бәрілеріңізді музейге келіп, осы жыл бойы жәдігер тапсырып, осы музей қорын Қарағандының тарихи жәдігерлерімен толықтыруларыңызды сұраймын. Ол кездегі адамдардың тұтынған заттары мен өмір сүру ерекшеліктерінің бәрінде осы көрмеге қойылған экспонаттардан көруге болады. Мұнда ескі Қарағанды қаласының фотолары, 30-шы жылдан бергі жәдігерлер, әр кезеңнің тыныс тіршілігінен хабар беретін дүниелер тұрғындар мен қала қонақтарына ұсынылмақ. Талай аласапыранды көрген Сарыарқа даласы мен төсінде бой көтерген Қарағанды тек өндірісті шаһар ғана емес, мәдениет мен тарихы бай рухани орталық. Сондықтан бар асыл құнды мұраларымызды келешекке жеткізу міндетіміз, дейді мұражай қызметкерлері. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы.
Аяла Байлабақшасының бүлдіршіндері қаламыздың 80 жылдығына орай концерттік бағдарлама өткізді. Шараясында балғандар Қарағандыға арнаған ән күйін арнап, би билеп салтанатты кештің көркін кіргізді. Ұлттық үлгіде түрлі өнер көрсеткен балалар осылайша қаламызға өздерінің сыйлықтарын жасады. Кеншілер шаһарының 80 жылдығын атап өтуге жасы келген қариядан бастап жүректері лүпіл деген бүлдіршіндер де үлес қосуды. Аяла балабақшасының балғындары да өздерінің өнерлерімен мерейтойға атсалысты. Бишілер мың бұрала билесе, балдырғандар таңдай тақылдап, тақпақ айтып әнжермен көпшілікті ерекше таң қалдырды. Антын данды далас бар, ақ күмістей қалас бар, неткен сұлу, неткен көркем. Тәрбиешінің үйреткен қызықты қойылымдарын қылықты балғындар өздеріне тән жарасымды қасиеттермен ойнап шықты. Ұлттық салт-дәстүрімізді ұлықтаған жас өрендер төл өнерімізді түлетіп, тыңдарманын бір серпілтіп тастады. Айнұр Сарадай ақындардың сіңілілері жыр сөздермен сайысып, айтыстың да ерекшелігін көрерменге көрсетті. Аяла балалар бақшасында 240 бүлдіршін тәрбиеленеді. Мұнда 3 қазақ, 5 орыс топтары, жалпы 8 топ бар. Сонымен қатар тілінің кемістігі бар балалар да осы балалар бақшасында оқытылады. Көрікті қаламыздың тұрғыны болғандықтан мерейтойға өз үлесімізді қосқымыз келеді дейді балабақша директоры. Аяла балабақшасының бүлдіршіндері барлық қарағандылықтарды туған күнімен құттықтап, бүгін концерт өткізіп жатыр. Осы шараға көптеген балалар қатысты, олар өздерінің өнерлерін көрсетіп жатыр, ән айтып жатыр, би билеп жатыр. Балғындардың бал тілінен тамған өлең тақпақтары қаламызды жақсы көруге үндесе, бейгүнә сәбилердің кіршіксіз көңілінен ертеңгі болашақтың жарқын екендігін байқауға болады. Жаңабек Нарф, Олжас Қаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Мәскеулік цирк Кеншілер астанасына ат басын тіреді. Шоу бағдарламадан бөлек қарағандылықтар сөйлейтін тотықұстар мен түрлі жануарларға тәнті болды. Цайх мазақтар баршаны күлкіге баулады, тіпті тұрғындар цирк манежінде әртістермен бірге өнер көрсетті. Сымдай тартылған цирк әртісі болу екінің бірінің қолынан келе бермейді десекте, мәскеуліктер осы күрделі өнерді меңгеруге құмар. Бұл жолы олар кішкентай қарағандылықтардың назарына «Сказочная лагуна» сценарийін ұсыныпты. Мұндағы бәрін қайталаушы тотықұс, ақылды маймыл, сайқы мазақтар мен гимнастар ертегі кейіпкерлер емес. Мәскеу циркінің әртістері осы жолы қарағандылықтар жануарларды көріп қана қоймай, қолмен ұстап та көрді. Допты әрі бері сүйреген Майло есімді тотықыз Наталья Тишинканың айтуынша сөйлеп те біледі. Сонымен қатар теңіз мысықтары да билеп, секіріп елдің қошеметіне бөленді. Мы удивим обязательно деток, потому что мы очень много репетировали и старались придумать новые трюки для этой программы. Ну, я думаю, детям понравится. Кішкентай қарағандылықтар сонымен бірге жарқын түсті жасыл киімді көңілді маймылдарға тәнті болды. Сергей Федотовтың жетекшілігінде болған Лола өте ерке тәкаппар көрінеді. Легче, потому что она больше понимает. Но она и порой трудно ее заставить это сделать. То есть она не хочет делать. Не хочу и все. Алайда бүгін Лола өз еркелігін танытып, ештеңеге жоқ демеді. Үлкен сахнада айналып билеп, тіпті көрерменге жалынды сәлем жолдады. Балғындарды барынша күлдіруге қуантуға тырысты. Мұнда 3 жыл бұрын «Минута славы» шоуының жарқын жұлдызы болған Руслан Гильмулинде болды. Ол 100 килограммдық бөренені көтеріп, суға лақтырды. Мы хотим так, чтобы в конце представления, где-то положить на видном месте, и чтобы каждый уходящий смог попробовать, да. Циркті клоунсыз елестету мүмкін емес. Түрлі түсті киімдегі сайқы мазақтар балаларды ортаға шақырып, түрлі ойындар ұйымдастырды. 28 жылдық тәжірибесі бар Сергей Шмаковтың айтуынша, олардың басты тапсырмасы үлкені бар кішісін бәрін күлдіруі тиіс. У нас тут четверо таких, даже пятеро веселящих ребят. Наша задача входит, чтобы не заскучал ни взрослый, ни тем более маленький зритель.
Кеншілер шахарының манежіндегі цирк өнерін қарағандылықтар ақпанның соңына дейін тамашалай алады. Маймыл, тотықыз, әнге қосылған су бұрқақтан қорғалмаңыздар. Гүлезе Мерханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бегапарк өзінің 5 жылдық туған күнін атап өтті. Бұл ойын мен қуанышты көңілдің мекені. Ертегілер әлеміне саяхат баға, тек балалар ғана емес, отбасылық демалыс орталығы. 9 ақпан күні Бегапарк барлық келушілеріне үрленген шарлар мен тәттілерді таратты. 9 ақпан Бегапарк отбасылық демалу орталығының туған күні беске толған саябақта бұл күні ине шаншыр жер болмады. Сол келушілердің қатарында Эрик пен інісі Милан да бар. Милан туған күнін осы демалу орталығында өткізуді көптен күтіпті. Бүгін бегемотиктің ғана емес, менің інімнің де туған күні. Біз әдейі келдік тойлатуға. Бегемотқа үлкейіп жанаруды тілеймін. Давид бегемоттың 5 жылдығында ертегі кейіпкері Гулливерді сомдауда ол кіре берісте тұрғанына 1 сағат болыпты. Әлемдегі ең биік адам ретінде қолын өзгелерге созып, арасында сәлемдесіп те қояды. Биікте тұрып, микрофонға еңкейіп тілек айтуды қиынсынбады да. Мне нравится приносить детям счастье. Мен мына жерде тұрғаныма 1 сағат болды. Ешқандай қиындығы жоқ. Бәрі балалардың көңілі үшін ғой. Бегемотиктің туған күнімен құттықтаймын. Қаламыздың кішкентай тұрғындарына Бегапарк әкімшілігі шарлар мен тәтті торттарды тегін таратты. Сонымен қатар балғындарға Joy Art студиясының әртістері де өз өнерлерін көрсетті. Сегодня 9 февраля замечательный день. Бүгін Бегапарк 5-ке толды. Біз өте қуаныштымыз. Барлық ата-аналарға келулеріңізді тоқтатпаңыздар. Саябақтың әлі жаңалықтары мен сыйлықтары алда дегін келеді. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада дегенде ата-аналар жүгірген кішкентайлары ойын алаңынан табуда. Бегапарктағы ойын ұнайды. Я бада, мне 4 год, мне нати бегемотик. Су шашу алаңы, шаңырақ сурет салу залы мен түрлі аттракциондар тек балаларды ғана емес, ата-аналардың да көңілін көтерді. Алып сырғанақтар мен ат бейнесіндегі тербеткіштер тіпті сәбилерді ертек әлеміне жетектеді. Гүлназия Мирханқызы, Ғабиден Қыршыбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топтар. Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен алюгал фирмасының өнімдері біздің ауа райымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл алюгал. Аптаның басында, яғни дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзеге ағайын.